Assalomu alaykum, hurmatli boksyer qavm. 29-chi qazon kuni Qozog'istonlik kasbiy bokschi Davron Yelusinov sharshalanga oralatin turali osha vaqtga din aytib o'tgan bo'latman. Bugun sizlarga jekpejekka bog'lanishda to'liqroq axborot bilan bo'lishatin bo'laman. Qanday dengidagi jekpejek және де ең бастысы Дәуреннің қарсыласы кім екенін айтатын боламын. Дәуреннің жекпе-жегі 29 қазан күні Түркия мемлекеті Стамбул қаласында өтетін болады. Бұл жекпе-жек 69 келі 900 грамм салмақ дәрежесінде 10 раундқа жоспарланады. Сарапқа салынатын белбеу WBC тұжырым бойынша WBC PIS белбеуі. Бұл белбеудің ерекшелігі осы тұжырымдағы WBC Silver әлем чемпионы атағына міндетті үміткер статусына ие қылады. WBC президенті Маурисио Сулейманның өзі бұл белбеуге, яғни WBC PIS-ке тікелей жауапты екен. Ал бүгінгі күнде WBC Silver-дің иегері америкалық Эриксон Любин деген боксшы жақында ғана кіші Хосе Рамостан басын түскен болатын. Ал Дәуреннің қарсыласына келетін болсақ, Пиус Мпенде есімді танзаниялық боксшы, 26 жасар танзаниялық боксшы, әлемдік рейтингте осы салмақтағы ең үздік 100 боксшының қатарындағы боксшы. Кәсіпқой бокста 9 жекпе-жек өткізіп, 8-інде жеңіске жеткен. Бұл Дәурен үшін мансабындағы ең үлкен мүмкіндіктердің бірі деп білемін. Бұл жекпе-жекте жеңген жағдайда америкалық Эриксон Любинге қарсы міндетті үміткер атанатын болады. Ал Дәурен бүгінгі күнде өзінің дайындығын Қазақстан Республикасына еңбегі сіңірген жаттықтырушы және өзінің әкесі Марат Елусиновтың қол астында жалғастыруда. Бұл жекпе-жекке бас демеуші Батыс Қазақстан облысының бокс федерациясының президенті Бауыржан Каримов. Бауыржан мырзаға ерекше алғысымызды білдіреміз. Дәуреннен де бөлек қазақ боксына салып жатқан инвестициясы өте көп. Сіздей азаматтар көп болсын. Қазақ боксшысасын, сәттілік тілеп қойыңыздар. Баршаңызға сәттілік.